Қайрат Нұртас. Қайрат Нұртас түрмеде жатқанда әйелі неге шетелде жүр? Қазақстандық танымал актриса Жұлдыз Әбдікәрімова жолдасы Қайрат Нұртас қамауда жатқанда балаларымен шетелге ұшып кетті. Өнер иесі бұл әрекетін әлеуметтік желіде түсіндірді. Жұлдыз Әбдікәрімова күйеуі басы дауға қалып, қамауға алынғанда шетелге неге кеткенін Инстаграмдағы парақшасында түсіндірген. Актриса бұл сапарды жарты жыл бұрын жоспарлағанын айтып ақталды. «Испания елі, Барселона провинциясы, Жерорта теңізінің жағалауындамыз. Бұл сапарды, өздеріңіз білетіндей, жарты жыл бұрын жоспарлағанбыз. Ұлдардың қалауы еді. Сапарға бірнеше ай дайындалдық. Ел, жер аралаудан бөлек, танымал бағдарламалары мықты. Мәселен, біз жексенбі күні келдік. Бұл елде демалыс күнін әр адам өз отбасымен өткізеді екен. Мемлекеттік мекемелерден бөлек, дүкендер, сауда үйлері, базарлар, тамақ ішетін орындар, бәрі-бәрі жабық», – деп жазды өнер иесі. Сіз не дейсіз?